автор Гүлназ Жумашева, санат әлеуметтік қамсыздандыру, Дереккөз Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе, менің үш балам бар. Қазіргі уақытта мен бала тууыма байланысты демалыстамын. Күйеуімнің ғана тұрақты табысы бар. Бала бір жасқа толғанға дейін берілетін жәрдемақы аламын. Пәтер үшін төлейтін ипотекалық нетені есепке алғанда, отбасымыздың жан басына шаққандағы табыс адам басына 7500 теңгеден келеді. Бұл ең төменгі күнкөріс деңгейінен 40%-ға төмен. Осы жағдайда біз атаулы әлеуметтік көмек ала аламыз ба? Құрметті Гүлназ, сіздің өтінішіңізде көрсетілген ақпаратты есепке алғанда, отбасыңыздағы жан басына шаққандағы табыс 16762 теңгеден. Бұл Қарағанды облысы бойынша 2017 жылдың 4 тоқсанында белгіленген кедейлік деңгейінен жоғары көрсеткіш. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап, шарттылық қағидасына және әлеуметтік келісімшартқа негізделетін атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа тәсілдері енгізіліп жатыр. Көмектің бұл түрі жан басына шаққандағы орташа табысы 50%-дан төмен отбасыларға беріледі. Ең бастысы бұл жеке куәландыру құжаты, одан кейін отбасының табысы туралы құжаттар, сосын отбасының құрамындағы азаматтарының құжаттары. Не болмаса, егер де отбасының жеке қосалқы шаруашылығы болған жағдайда, сол өтініш иесінің өзінің толтырылған анықтамасы. Шартсыз ақшалай көмек алу үшін осы отбасыларға, мұқтаж отбасыларға әлеуметтік келісімшарт жасасу міндетті емес. 90 сайын тағайындалып, ай сайын төленеді болады. Шартты ақшалы көмек дегеніміз, бұл отбасында кем дегенде бір еңбекке қабілетті азамат болған жағдайда әлеуметтік келісім шарт жасасу арқылы не болмаса бейімделу шараларына, не болмаса жұмыспен қамту белсенді шараларына қатысу арқылы тағайындалатын болады. Шартты ақшалай көмек ол бір реттік не болса ай сайынғы ретінде төленеді. Бір реттік көмек бұл екі мақсатқа беріледі. Жеке қосалқының шаруашылығын дамыту мақсатына, не болмаса жеке ісін ашу, жеке ісін ұйымдастыру мақсатына берілетін болады.